Қарағанды облысының Саран қаласында қаңырап қалған шағын аудан қалпына келеді. Резина техникалық өнім шығаратын зауыт жабылып қалған соң мыңдаған тұрғын жаппай көшіп кеткен салдарынан 5 және 9 қабатты қаншама үй қаңырап қалды. Қазір осы өңірде жаңа кәсіпорындар ашылып, қажетсіз қалған үйлер қайта жөнделе бастады. Өңірдегі әріптесім Дәуренбек Бағдәулетұлы ұмыт қалған мекенге арнайы барып келді. Саран гуманитарлы-техникалық колледжінде қызмет істейтін Айдана Оспанова баспанасын 10 жыл күткен. Жақында ғана оның отбасына 2 бөлмелі пәтер бұйырды. Баспана орталықтан қашықтау болса да, болашағы бұрынғыдай жарқын боларына сеніммен қарайды. Жылдар бойы күткен арманым орындалды. Сол енді осы ырты кенті әрі қарай өсіп өнеді деген сенімдеміз, үлкен сенімдеміз. Және де бұл жастардың қаласы болады дегенге сеніміз мол. Қазір қалыпқа келтірілген мына 2 үйге 89 отбасы көшіп келеді. Бір кезде ұмыт қала жаздаған шағын ауданның бойына қайтадан қан жүгіре бастады. Автобус парк ашылып, жаңа зауыттар салынып жатыр. Осы кәсіпорындар өз қызметкерлеріне 2 көп қабатты үйді қалыпқа келтіріп бермек. Биылғы 21 жылға уже бір үйге біз документтер бәрі дайын, жаңа қайтадан қалпына келтіру жұмыстарын бастап жатырмыз. Енді биылғы бір 10 үйге дейін 6 үйді біз үкіметтің ақшасына, 2 үйді біздің кәсіпорынның үйлер мекемелер алайын деп жатыр, жекеменшікке өзімізкерлеріне, тағы бір үйді СПК сарқа арқылы сол 9-10 үйдің көлемінде биылғы жылы жаңадан құрылысы басталады. Саран қаласында баспана кезегінде тұрған 1000-ға жуық адам бар. Әкімдік көпбалалы және аз қамтылған отбасылар және мүгедектерге баспана тегін беріледі деп отыр. Украинаның Припять деген қаласын естіген боларсыз. Сол Чернобыль апаты болған жер. Сонымен осы Саранның РТИ тағдырлас негізі. Бұл жерде де сол РТИ зауыты жабылып қалғаннан кейін мыңдаған тұрғын тұрған осы бір керемет жер қаңырап бос қалды. Жергілікті билік мұнда 100-ге жуық тасталған қаңыраған үй бар дейді. Оның кемі 70-ін қайтадан қалпына келтіреміз деп тыраштанып жатыр. Осылайша бір кезде Саранның орталығынан да әдемі болған шағын ауданды қайтадан қалыпқа келтірмек, ал жергілікті тұрғындар болса оған үмітпен де күдікпен де қарап отыр. Дәуренбек Бадғалиев, Сайлау Игіліков, хабар 24, Қарағанды облысы.